Saymasınlar mı baba? Oturunlar. Bugün sabah kaleye konuşup gidiyoruz kolay. Televizyonda kolay olsa sabahımızda sayıya. Video ne verdi? Video kanı tavsana verildi. Yekası tapsırma. Kol götürmedi. Video ne verdi? Yekası tapsırma. Al kamayda bir tavsırmasın. Var mı? Hangi ayda bir tavsırmasın? Aynalar, şubar, televizyon. Durası. Sen ayda var. Böylece hastanın oynama, durası. Tavsırımız kaç çarpıdır? Endi tübüne kastır jür ecebi türler kastır jürtür. Dürüst. Nasıl sürüsler? Dürüst. Dürüst babalar kolay verirsinler. Dürüst. Sürüsler? Al. Şimdi oraya bakın. Biliyor musun tavsırmayı? Главное, кішкентай көпшіктері Kabırmaydı. дұрыс. Dürüst. Matın düşükler var ya. Al fakat. Onayında sasır men ilk şiddet kudaları Dürüst. Ya. Cevap kadar tavsırması dürüst olmak etsindir. Olay olsa topqa bölünüp alayıq. Қазір бәріміз жаңа сабақты бастамасының топқа бөлініп алайық, иә? Топтар үй жануарлары және жабайы жануарлар деген мына бірінші топ, мынау екінші топ болады. Келіп топқа бөлініп алайық. Бір-бірден шайын. Фақат шыға ғой. Шай беріңдер, бірден ектен шай беріңдер. Топта бір-бірімізді күтіп шайын, иә? Тез-тез. Бірінші топ жабайы жануарлар отыра ғой. Tez-tez bölünemiz. Bunlar topla geliyor. Ne fotoğrafı? Toplarımızın bilip arasında mı? Dönüş yok. Top. Topla. Ben bu topla bölümünü topla. O da yardım fotoğrafı. Енді балар тақтаға қарайық бәріміз. Тақтаға қарайық. Мына суретке жақсылап қарап отырамыз бәріміз. Мына суретке қарап, суретте не бейнеленген, бұл бүгінгі сабағымызға қатысы бар ма біздің сабағымызға? Қалай ойлайсыңдар? Тұратыңдар, енді қараңдаршы міне. Суретте бейнеленген адамдардың сабаққа қандай қатысы бар деп ойлайсыңдар? Бұлар туралы не білесіңдер, ойларыңды бөлісіңдер. Қол көтеріп жауап береміз. Ал кім? Зулия жауап бере ғой. Бұл суретте жабайы жануар. Жабайы жануар. Қандай жануар? Жабайы жануар қасқыр. Оның есімі көксерек. Бұл бала ол көксеректі асырап алды. Ал бұл адам ол шығарманы жазған авторы. Алдыңғы сабақта осы көксерек туралы да өткенбіз, иә? Олай болса, бүгінгі сабағымыз тақырыбы қандай деп ойлайсыңдар? көксерек. Көксерек әңгімесі, жасап қараймыз. Көксерек әңгімесі. Келесі сөзді жаңа тақырыпқа байланысты жаңа сөздермен таныс болайық. Сөздік дәптерлерімізді алайық. Жаңа сөздерді жазып алайық. Тез-тез жаңа сөздерді жазып алайық. Жазып отырамыз балалар жаңа сөздерді. Оқиықшы, кім оқиды балалар? Пенель оқи қойшы, бірінші сөзді. Тез-тез. Жат иіс, непривычный запах. Ары қарай оқимыз Альбина. Үн. Ары қарай оқимыз Асли. Одан кейін келесі оқы. Кенжесі самый младший. Одан кейін Аслан.
жараланған рани. Енді мына жерде тұстағысының екінші переводы симар мына жерге бала. Тұстағысы дегеніміз жабайы жануар. Жабайы жануар білеміз ғой? Жазып аламыз тез-тез. Жазып болсақ, балалар осы сөздерден сөз тіркесін немесе сөйлем құрасаңдар болады. Балалар біз өзіміз сабақта жаңа сөздер жазғаннан кейін не істеуші едік жаңа сөздермен? Сөз тіркесін немесе сөйлем құраймыз, иә? Оны қалай айтушы едік? Қос жазба күнделігі дейтіміз. Бұны ауызша орындайық тез-тез. Жаңа жазылған сөздерден бір-екі сөз тіркесін сөйлем құрап жүрейік. Қандай сөздер болды? Кенжесі. Кенжесі, айта бұл. Ең кенжесі ол ең сүйкімді. Кішкентай, иә? Иә. Жарайды. Кім айдың? Аслен. Жараланған не жаралану мүмкін? Не жаралану? Қасқыр жараланған қасқыр болуы мүмкін, иә? Тағы қандай жаңа сөздер бар бізде? Жат-иіс. Қасқырдың кенжесі. Қасқырдың кенжесі. Басқа иіс. Басқа иіс, жат-иіс. Жат-иісті не істейді қасқыр? Не істейді? Чувствует деген қасқыр. Сезеді, иә? Жат-иісті сезеді. Адамның иісін сезеді қасқыр, иә? Тағы қандай сөздер бар бұл жерде? Bir түрлі деген сөз болды бізде тағы да. Bir түрлі көзқарас. Bir түрлі көзқарас, иә? Болады олай айтуға? Болады. Олай болса балалар, осы тақырыпқа көкшелік шығармасына байланысты тыңдалу тапсырмасы. Тыңдап, сол тапсырма бойынша жұмыс жасаймыз. Көксерек әңгімесі адам мен табиғат арасындағы байланысты көрсететін шығарма. Авторы Мұхтар Әуезов. Бұл әңгіме 1974 жылы жазылған. Әңгімеде қасқыр, табиғат, адам мәселесі сөз болады. Жаратылыстағы адам мен табиғат теңдігінің қатынас дәрежесі көрсетіледі. Адамдар табиғаттың өз заңдылығына қарсы шығып, қасқырлар мекенін ойрандап, оның күшігін енесінен айырып, ауыл тұтқын етті. Бірақ қасқыр есейген сайын бостандықты сағынады. Ауыл тұрғындары көксеректі жақтырмайтынын, Құрмаштың нағашысы қасқырды өлтіріп, оның екі көзін ашқан күшігін өлтіріп, бір ең кіші көзін ашпағанын ауылға алып келеді. Құрмаш қасқырдың өлтірігін асырап алады. Қасқырдың өлтірігін ауыл төбеттері күнде талайды. Bir жыл өтеді, көксерек есейіп ер жетеді. Барлық төбеттерді талауға шамасы жетеді. Сол кезде ол өзіне күшік кезінде тиісіп, тамағын тартып алатын итті талайды. Көксерек тамаққа тоймас, таласы қайғыдан құса болады. Түсіндің бе балалар? Не туралы білесіңдер? Табиғат, қасқыр және адам туралы. Қазір мен сендерге мына мәтінді берейін, тағы да балалар бір оқып шығып, осы тапсырма бойынша бір-бірлерге сұрақ қойыңдар. Иә, осы мәтінді оқыңдар, бір қарап шығыңдар. Енді сол бойларыңыз бойынша бір сұрақ дайындаңдар. Сен даяр сияқтысың ғой, сұрақ қоясың ба? Радик дайындалсын, иә? Қайда қоя ғой? Әңгімеде қандай мәселе сөз болады? Әңгімеде қандай мәселе сөз болады дейді? Айта ғой. Менде қасқыр, табиғат, адам туралы сөз болады. Ал кім қояды сұрақты? Бұлай да қоя ғой. Қасқырлар не істейді? Тоқет, аш қасқырлар не істейді дейді? Айта ғой. Аш қасқырлар шабуылдайды. Шабуылдайды. Айта ғой. Қасқырды кім ауылға алып келді? Қасқырды ауылға кім алып келді? Кім айтады? Раминнен басқа. Фелис, қасқырды ауылға кім алып келеді? Рамин, кім алып келеді? Хақат айта қойшы. Ал Аймин айта ғой. Тоқ айта ғой. Нағашысы келеді. Құрмаштан нағашысы келеді, е? Тағы да? Қоя ғой. Көксерек ауылдағы иттермен дос бола ма? Кім айтады? Мен бұл. Айта ғой. Жоқ, себебі көксерек ол жабайы аң. Жабайы аң. Ал
иттері оны сезеді, иә? Сондықтан жақтырмайды. Тағы кім сұрақ қояды? Гүлнәр қоя ғой. Bir жылдан кейін көксерек қандай болады? Bir жылдан кейін көксерек қандай болады? Жылдан кейін үлкен болады. Үлкен болады, оны қалай атайды? Үлкен қасқырды қайтып айтады, мықты қасқырды. Bir жылдан кейін. Мәтінде бар жазып тұр. Bir жылдан кейін қандай болады ол? Көк жал болады, иә? Көк жал дейді. Жақсы. Енді бүгін мына балалар дискриптор бойынша тыңдалып мазмұнын түсінеді, сұраққа жауап алмасады. Бұл жерде сұрақ алмасқан балалардың аттары, міне бәйге аттары тағы да жылжып отырады. Кім бізде сұрақ қойды қазір? Фархат қойды. Фархаттың атын жылжытамыз. Тағы кім бізде жауап берді? Сұрақ қойды, Асми қойды. Тыңдалым тапсырмада түсінікті деп ойлаймын. Не үшін көксерек деп ат қойды екен, білеміз ба оны? Көксерек деп. Неге көксерек? Көксерек деген сөзі қандай мағына білдіреді? Көксерек дегеніміз балалар, жас қасқырдың ең мықтысын айтады, ең күштісін. Көкжал дегеніміз қасқыр бір жасқа толғанда үлкен болады, соны көкжал деп айтады екенбіз. Енді балалар, сендерге жазба жұмысын беремін. Қазір. Сендерге күрделі сөздерді табасыңдар. Біздің мақсатымыз, сабақтың мақсаты тұрақты тіркестерде күрделі сөздерді табу болады. Сендерге тұрақты тіркес беремін. Осы жерде тұрақты тіркес табасыңдар, сендер күрделі сөз табасыңдар. Сендер маған жасаңдар, менге күрделі сөздерде түрлерін жазасыңдар. Мысал келтіресіңдер, сендерге тұрақты тіркес жазасыңдар, мағынасын ашамыз. Ал бір-бірімізге көмектесеміз. Әдемілеп жазамыз. Айги сен қолыңа мен қой, сен жасашы, Айги. Тағы да мысал келтіріңдер болады. Бір-бірден ғана емес, тағы да бір-бірін өздері білетін мысал келтіріңдер. Сендер берілген сөйлемнен ғана анлатсыңдар ма? Мейлі. Тездетеміз. Сендер жазып көрсіңдер ме? Жарайды. Кім оқиды? Кім айтады сендерге? Айта ғой, ережесінде еске түсіре кетейік, иә? Ережесін жарайды айтып қойшы, сосын ережесін айтамыз. Күрделі сөз, біріккен сөз, көксерек. Екі шыққан сөз, үлкен кіші, әке шеше. Үлкен кіші, әке шеше. Тағы да? Қысқарған сөз. Қысқарған сөз қандай? Бұл, Аспан? Тіркесті. Тіркесті сөз. Тарап сөз деген тіркесті. Кім? Сөйлен, мына топты естіңдер ме айтқанын? Тыңдап отырыңдар, қазір бағалайсыңдар. Енді, сендер жас болдыңдар ма? Боламыз істесіз уақыт кетіп жатыр. Онда мына топты келсе сендер маған күрделі сөздің ережесін айтасыңдар, айтып бердіңіз. Айта қойшы әйелі. Күрделі сөз қосыра, екі немесе одан да көп бірден құралған сөзді күрделі сөз дейміз. Мысалы, ата-ана, ауыл-аймақ, әке-шеше, үлкен кіші, тағы басқа сөздер. Күрделі сөздің неше түрі бар? Төрт түрі бар. Қазір айтысыңдар, жақсы рахмет. Ал болдық па? Ал тыңдап отырамыз, бағалаймыз қазір. Жоқ, сендер айтып барыңдар, сосын бағалаймыз. Бізде тұрақты тіркес. Қанға сынып адамдың мойнындағы сіңген мінез. Қанға сіңген дегенді тұрақты тіркесті қалай түсіндіруге болады? Адамның мойнындағы сіңген мінез. Қалыптасқан мінез, иә? Екінші тұрақты тіркесіміз қандай? Оның жеді өкініп қалды. Опық жеді деген өкініп қалды деген мағынаны білдіреді, иә? Шыдамы таусылды. Шыдамы таусылды, шаршады деген мағынаны білдіреді, иә? Әбден қиналып шаршады деген сөз білдіреді, отыра ғой. Ал енді есігі қой, Айлин, мына топтың естіңдер ма?
айтқан тапсырмаларын қалай айтып шықты, соны бағалаймыз. Ал не беріп тұрсың оған? Қандай тұрақты жасыл түс асфальт тұрсың, иә? себебі олар тұрақты тіркесті сөзді анықтады. Мағынасын ашты ма? Мағынасын ашты. Қандай көрсет өздеріне көрсет. Сендерге қандай баға беріп тұрады, иә? Өте жақсы деген баға беріп тұр сендерге. Ал сендер топтарында кім бағалайды? Мен айта отырмын. Олар өте керемет, күрделі сөзді түсіндірді. Біз бәрін түсіндік. Күрделі сөздің неше түрі бар деп айтты? 4 түрі бар. Жарайды, отырады. Енді балалар, бізде синклин деген әдіс бар, иә, білесіңдер. Сол синклин әдісін жасайық бәріміз. Бір синклинге мысал келтіреміз. Мысалы, синклин, міне тақтада шығып тұр, иә? Жұптық, екі-екіден бірігіп жасаңдар. Екі-екіден бірігіп жасаймыз. Етістік 4 сөзден тұратын сөйлем, соңғысы синоним болу керек, иә? Тез-тез бүгінгі күнде жазып қойған шығарсыңдар. Дәптерге жазамыз. 3 минут уақыт беріледі, балалар, болыңдар тез. Бірінші, бірге. Сәтесін жазбай қой, сразу жаза бер. Құрмаш дейсің бар, көп сөйлесің, не алды, қандай сөйлесің. Екінші, астына жазамыз. Екісінесін жазамыз. Көксөлік қандай? Жабайы. Қоямыз. Мықты. Етісті. Не істеді? Не болды? Не істеді? Жейді. Шабылдайды. Шабылдайды. Не жаздың? Шабылдайды. Көксөлік тасқа балар, шабылдайды. Шабылдайды. Асырайды. Асыранды деп жазады. Асыранды. Төртінші, 4 сөзден тұратын сөйлем. Көксөлік. Өте мықты. Аң дейміз жануартымызды. Аң деші? Ең мықты аң. Өте мықты аң. Енді бесінші шығар, синоним. Көксөлектің синоним, бесіншісі. Көкжал десек те болады, тұстағысы десек те болады, иә? Қасқыр десек те болады. Болды. Біреу-ақ қой бізде синоним, бірақ синоним жазамыз. Отыра ғой, жақсы. Ал енді арып нелер кім айтады екен? Айта ғой. Зат есім аңшы, сын есім мерген, батыл. Етісті аулайды, қорықпайды, дәлдейді. Сөйлем аңшы табиғаты алысында алып айлайды. Және синоним берген. Аңшы берген. Жақсы отыра ғой. Қалта жазында отыра ғой. Зат есім көксерек. Сын есім азулы жұртқаш. Етістік қыңсылайды, талайды, төбелеседі. Сөйлем көксерек жас қасқырдың ең мықтысы. Синоним қасқыр. Өте жақсы. Шаққаптың атын жазып қойып. Шаққаптың аты да айнымен күннен қалмай келатыр. Тағын жазды. Асни. Зат есім аңшы, сын есім мерген, батыл, етістік ауылды қорықпайды, дәлелдейді. Төртінші,
Аңшы табиғат аясында аң аулайды. Бесінші мерген. Аңшы мерген болу керек, иә? Жақсы. Тағы жазғандарыңыз бар ма? Тағы кім жазды? Кім PVC жазында? Кім жазды? Өте. Балалар, бүгін біздің сабақтың басты мақсатымыз тұрақты тіркеспен күрделі сөздер табу, иә? Қазір сол бойынша жұмыс болады. Тақтаға шығамызда, мына жерде берілген сөздерді, берілген тапсырмадан фразеологизм мен күрделі сөздерді ажыратып орналастырамыз. Ал шығамыз, кім шығам деп отыр? Тақтаға шығамыз, кезекпен. Кім шығады? Кел, кім? Фақат кеш? Келе ғой. Бетінен оты шықты деген сөз. Фразеологизм ба, тұрақты тіркес па, жоқ күрделі сөз ба? Қайсысы? Анеқа қарай жібереді соны. Дұрыс айтасың. Бетінен оты шықты деген дұрыс. Тексерейді, иә? Жоқ, жасыл жанып тұрған мына жерде, бұл дұрыс болып тұр. Дұрыс болмаса қызыл жанады. Бетінен оты шықты деген сөзді қалай түсінеміз балалар? Өте Ялды деген сөз, иә? Кел тағы да шығатын, келес келе ғой. Тез аттан айтқан кезде. Ал бүгін деген сөз не болады? Фразеологизм ба, күрделі сөз ба? Бүгін. Күрделі сөз. Тексерейді, иә, бүгінді? Жасыл жанды міне, дұрыс екен. Ал келесі кім? Рамин келе ғой. Келе ғой, тез. Ол келесіге дайындалады. Лыла, сен дайындал. Қыздың жиған жүгімдей деген сөз. Тұрақты тіркес бола ма? Дұрыс. Тексерейік. Дұрыс екен. Мен боламын. Жоқ, Лыла деді. Келесіге бүген сен дайындал. Тез. Әке шеше деген сөз. Не болады? Күрделі сөз ба? Тексерейік, қазір көрейік. Дұрыс екен, отыра ғой. Гүнер кел. Альбина, сен шығасың содан кейін. Ал жаз бүгіні деген. Ал тексерейік. Дұрыс па, дұрыс емес па? Дұрыс емес. Жаз бүгіні деген не болады? Дұрыс емес. Альбина келе ғой. Қара торғай не болады? Күрделі сөз. Ал тағы да кім? Асан ешікші? Асан бере отыр. Ал көзді ашып жұмғанша. Фразеологизм. Көзді ашып жұмғанша дегеніміз дұрыс болды, иә? Қандай мағынасында көзді ашып жұмғанша? Тез деген уақыт, иә? Келе ғой, кім? Айлин. Тексерейік. Дұрыс болды ма? Ит өлген жер. Ит өлген жер дегеніміз не? алыс жер. Алыс жер, иә, ит өлген жерді. Жақсы. Енді бізде кім бар? Келе ғой. Бұл не болды сонымен? Не болды? Қандай сөз болды? Күрделі сөз болды, иә? Күрделі сөздің қандай түрі болды? Ақш дегеніміз. Біріккен сөз ба, қысқарған сөз ба? Қысқарған сөз болды, иә? Әке шеше дегеніміз қандай сөз болды? Қос сөз. Қара торғай дегеніміз ше? Қара торғай. Қос сөз бола ма? Тіркескен сөз болады. Бүгін дегеніміз? Бүгін. Біріккен сөз болады, иә? Бүгін дегеніміз. Бұл күн деген сөз. Бірігіп тұр. Ағарай, келесі қабсатамыз. Енді бүгін сабақтың тақырыбы балалар. Қандай болды? Сабақтың тақырыбы? Мұхтар Әуезовтің шығармасы әңгімесі туралы деді. Енді сол бойынша сабақты қорытындылай келе осы сұрақтарға жауап береміз. Ал бұл жердегі тақтағы шығу керек балалар.
Қазір сұрақ шығарайын. Ал, оқимыз. Көксөдек сөзі нені білдіреді? Жаңа айттым, көксөдек сөзі нені білдіреді? Фарқат келе ғой. Ал, тексере ғой. Ой, жарайсың, молодец. Көксөдек сөзі жас қасқырдың ең мықтысы деген. Есіңізге сақтаймыз, көксөдек деген жас қасқырдың ең мықтысы екен. Келесі. Оқимыз. Айын оқышы. Көксерек шығармасындағы Кейіпкерлер. Жақсылап, оқымдарды дайындалды маған айтып беріңдер. Қайсы дұрыс екен белгілейік. Келе ғой. Шығармасы кейіпкерлер кімдер болды? Аңшылар, қасқырлар, ит болды ма? Ал, түйіндеп қараймыз. Ертең тез белгілейміз. Жақсы. Келесі. Көксөдек шығармасы не туралы болды? Не туралы болды? Қасқырдың мөлшері туралы, күшік туралы, ит туралы. Жарайсың, Рамил. Қақын, келесі. Ой, жоқ тұрсын. Көксөдек қандай жанмен? Аслан, келес. Тағамыз бар? Ал. Әңгіме, драма, роман бар. Әңгіме, дұрыс. Келесі. Көксөдек әңгімесінің авторы кім? Келес. Ал өзі. Жақсы. Көксөдек әңгімесінде қандай мәселе сөз болды? Қандай мәселе сөз болды? Асликеге ол. Қасқыр, табиғат, адам. Жақсы балалар, міне, жарайсыңдар, барлық сұрақтарға дұрыс жауап беріңдер дейді. Олай болса, балалар, алдарында, осымен сабағымыз аяқталды, алдарында мынандай көрпешелер тұр. Бүгінгі сабақтан алған нәрселерді осы жерге жазып, мына таза үйлерде салсаңдар болады. Құнды, қызықты, қиынды. Бүгін сабақ ұнады ма? Не білдіңдер бүгінгі сабақта? Аслан, ұйықтамаймыз, жазамыз. Қандай жазасыңдар? Жазыңдар, бір ауыз сөз жазып кетіңдер. Пікірлеріңді жазып кетіңдер. Ұнамаса қызыл, орташа сары, одан кейін ең мықтысы жасыл болады. Жасылдан да бесеу, бәрі қайсына бесеу сұрады. Қыздар мен қабесіңдерші? Қайсы жазасың? Толық бар, келіп саламыз. Қызықты, құнды, қиын деген. Саламыз бар. Саламыз болар, газ болды ма? Үйге тапсырма. Үйге тапсырма балалар. 123 беттен 8 тапсырма. Берген сұрақтарға жазбаса жауап беріңдер. Бұл сұраққа қатысқандарына рахмет. Жақсы жауап берді. 10 деген бал алды. Аслан, ой, кім мынау? Аслан 6 деген бал алды. Зулей 10 бал алды. Фарқат 8 алды. Гүнел 3 деген бал алды. Рамил 5 деген бал алды. Асли 8 алды. Филис 5 алды. Лейла 5 алды. 5 деген бал алдыңдар. Бүгінгі сабақтың бағасы.